Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге таңшы уақыты болсын дейміз. Біздің қонақжа студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныстырып өтсең, Назерке. Шубаева Аделя Мұратқызы, кәсілгер. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша. Ерте тұру қиын болған жоқ па сізге? Жоқ. Бағдарламамызға асығып, өсігіп, аптығып келген шығарсыз енді. Біз негізі кәсіпкер деп таныстырдық, бірақ Аделя ханымның өзінің кітап сататын интернет магазині бар екен, интернет дүкені бар екен. Сол туралы әңгіме қозғасақ. Жалпы қазіргі таңда жастардың кітапқа деген қызығушылығы қандай? Кітап алушылардың көп па, саны көп пе? Қазіргі таңда қуантатын жағдай ол жастардың кітапқа өте жақын болуы. Былтырғымен салыстырғанда биыл әлдеқайда өте көп. Және де ер адамдарды кітапқа жақын болып жатыр. Қазір мысалы «Кемел адам» деген кітап шықты ғой. «Кемел адам» иә? Иә, «Кемел адам» өте керемет кітап. Оны әйел адамдарда, ер адамдарда және студенттер өте мықты алды. Кәдімгідей қызығушылық болды. Сыйлыққа деп алды, өздеріне оқуға алды. Содан кейін Марфуа Шапянның Дінмұхаммед Қонаевтың кітабын жаңартқан күйі осы кітапты қолға алып, бұл негізі ескі кітап болған ғой, сол кітапты жаңартып, қайтадан шығарды. Естелік ретінде жазған эссе кітап, өте керемет. Осы кітапқа да мұқты қызығушылық болып жатыр қазір таңда. Содан кейін Абай жолын жақсы сұранысты өте жоғары. Содан кейін балалар әдебиетіне келсек, «Бастан кешкен», «Алидің бастан кешкен» деген бір кітапша бар екен. Алдында бір апай келіп, сол кітапты алып, келес келенде тағы да сол кітапты алды. Балаларым вообще кітап оқымайтын еді дейді. Осы кітапты алып, үйдегі балалар таласып тұрып оқыды. Ішінде жаңағы ғибратты әңгімелер бар. Содан кейін «Жігіттің сұлтаны бол» деген ер балаларға арналған кітапша. Қазір сатылымда жоғары «Ханшайым бол» деген бойжеткен қыздарға арналған. Қыздардың 40 үйден тыю деген жаңа не бар ғой? Қалай айтсам екен, аузыма түспей отыр. Нақыл сөзіміз бар. Иә, сол 40 әдепке үйрететін, ішінде керекті тәрбиелік. Жалпы, мынадай сұрақ болсын сіздің өзіңізге. Жалпы бұл интернет дүкен ашу, болмаса осындай бір кітаптарды сату деген ой қайдан туындады сізге? Негізі бұған дейін басқа салада жұмыс жасадық. Осы кітаппен айналысу 2 жылдай болып қалды. Басында жай интернетке салып жүрдік. Одан кейін оқырмандар көбейе бастады. Марзия ханымның кітабын сата бастадық. Сол кісінің семинарына қатысқаннан кейін «Қисық қабырға», орысшасы бар «Нет боли», «Бұт вертикальный» деген жаңағы қазақша күнделігі және орысша тілі күнделіктер шыға бастады. Содан кейін басқа авторлармен де жұмыс жасай бастадық. Марфуа Шапянның менеджері тікелей хабарласып, бұныңге кітаптарын бізге ұсынды. Содан кейін Алматы әйелдер орталығынан ұсына бастады. Жалпы бізде өзіміздің кітап сататын командамыз бар, қыздар әр қаладан. Біздің өзіміздің ортақ чатымыз бар. Тікелей осы авторлармен жұмыс жасаймыз. Бізге кітаптарын подаризация береді. Біз оқырмандарға ұсынамыз, интернетке саламыз. Енді кітап сатылымының жалпы айналма қалай жүріп жатыр? Жақсы өте ме кітаптар? Қандай кітаптар жақсы өтеді негізі? Енді әркімнің талғамы әртүрлі ғой. Көбінесе психология, содан кейін енді историяға көшіп жатыр, тарихқа, тарихи кітаптар сұраныс болып жатыр. Тарихи кітаптар бар ма деп қазір соңғы кезде сондай сұраныстар болып жатыр. Психология, содан кейін әдеби кітаптар, классикалық жанрда, балалар әдебиеті. Ал сіздің дүкеннен қандай жанрдағы кітаптарды таба аламыз? Мен дүкенімде осы жаңағы тізімде айтқан психология, мотивациялық кітаптар. Содан кейін Давлатовтың кітабы, Саид Мұрат Давлатовтың кітабы өте қазір сұранысты. Ол кітап негізі орыс тілде болғандықтан көбісі жастар орыс тілінде сұрайды. Ол жерде мотивациялық кітап жаңағы... Орыс тілінде өтімдірек шығар, иә, қазақ? Орыс тілде жеңіл түсінікті, да? Қазақша терминдер енді шамалы күрделі болғандықтан орысша сұрайтындар да бар. Бірақ бізде 2 тілде де жүреді кітаптар.
жалпы өзіңіз жиі кітап оқисыз ба? Қандай кітап тұрмыз? Мен қазір шынды айтсам, мен бала кезімнен ертегілер көп оқыдым. Фантастикалық кітаптар және детектив жанрды. Агата Кристи. Мен өте қатты жақсы көремін, Агата Кристи. Сүйікті кітабым еді. Қазір енді шынды айтсам, аяғына дейін бітіре алмаймын. Кітап көп болғандықтан және уақыт тығыз. Енді менде бір сұрақ болып тұр, жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, негізі талғам әртүрлі деп тұрса айтасыз, талғамда талас жоқ, әркімнің таңдауы әртүрлі, талғамы да әртүрлі болып жатады. Енді белгілі бір оқырманның талғамымен санасып, сіздер алдын ала кітапқа тапсырыс беріп қоясыздар ма сонда? Әрине. Ол үшін бір сауалнама өткізесіздер ма халық арасында, қалай жүреді? Кері байланыс. Менде статусқа бастамам соған. Менде статусты просмотр көп, интернетке қарағанда. Содан кейін сіздерге қандай кітап керек, қандай кітапқа қызығушылық бар дегенде сондай сауалнама жүргізем. Содан жекеге жазады өздері. Маған мынандай кітап керек еді, осындай кітап таппай жүр едім деген сияқты. Сол кітаптарды біз уже іздестіріп, сұрастыра бастаймыз. Тапсырыспен алдырып береміз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, енді біз жазушылармен тікелей байланыстамыз деп, иә? Сіздер ол жазушыларды қайдан табасыздар жалпы? Олармен қалай байланыс орнатасыздар? Алматыда біздің командамыздың қыз бар ғой. Ол қыз уже опыты бар, тәжірибесі бар, біраз жылдар болды істегенде. Біздің командамыз бар деп хабарлайды. Негізі авторлардың менеджерлері өздері шығады интернет бойынша. Кітап сатушылардың бәріне өздері жекеге жазып шығады. Кітап сатуға қалай қарайсыз, бізде осындай-осындай кітаптар бар деп тізім береді. Келісесіз бе деп. Содан біз келісеміз. Кітаптарын жібереді, біз сатылымға қоямыз. Оқырмандармен таныстырамыз, статусқа қойып, Инстаграмға қойып, осындай кітаптар шығып жатыр жаңадан деп. Тұрақты сіздердің клиенттеріңіз бар, келеді, алады дейсіз ғой. Иә, Назерке, енді ренжіме, сенің сұрақ қойғың келіп, тыпыршылып отырғаныңды білемін. Дегенмен осы кітап жанры маған жақын болғандықтан кітап туралы тақырыппен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа біз алдыңғы қонақтарымызға да айтқан едік, жалпы қазіргі кезде жастарымызды осы бір кітап оқуға қызықтыру мақсатында не жасауға болады деп, бізге берген жауабы мұқабасын реттеу керек деп айтты. Мысалы, мына бір кітапты алып қарайық, міне «Әлем таныған мұсылмандар» деген кітаптың ішінен не туралы жазылған деген сұрақты қоятын болсам, ол қате сұрақ болар еді. Неге? Себебі бұның ішінен не жазылған? «Әлемге танымал мұсылмандар» туралы жазылған деген сияқты ғой. Ал мұқабадан бөлек басқа не нәрсемен қызықтыруға болады сіздің ойыңызша? Енді қалай айтсам екен, жастарды қызықтыру үшін ба? Иә, жастарды кітап оқуға шақыру үшін, қызықтыру үшін. Негізі қазір жастар даму үстінде ғой. Күннен күнге даму үстінде, ізденісте, өздерінің жаңағы білімдерін арттырғысы келеді. Мысалы, мына қолыңызда ұстап отырған кітап Мұхаммед Али деген атақты боксер болып еді ғой. Сол кісі не үшін мұсылмандықты қабылдады деген сияқты жазып қойсақ, уже жастар оқиды, қызыға бастайды. Ал оқиды. Сондай-сондай өзінің фишкалары бар енді жастарды тарттыру үшін. Енді оқымаймын деген адам ол онсыз да оқымайды, қаншалықты қызықтырсаң да. Бірақ қуантатын жағдай сол қазір ер балалар, студент балалар, жастар үшін. Солар өте кітапты жақсы сұрайды. Жалпы өздері үлгі тұтатын адамдар туралы кітаптарды әңгімеге тырысасыздар. Өздеріне идеал ретінде көретін. Негізі жаңағы блогерлердің өзінде осындай белгілі бір кітаптарды оқыған кезде Инстаграм желісінен, яғни осындай мен кітап оқыдым ішінде жалпы өте пайдалы ақпараттар бар екен деген секілді, яғни бір сөйлеп айтқанда реклама жүреді. Сол арқылы да негізі кітапты оқуға қызығушылығын арттыруға болатын секілді менің ойымша. Енді кішкентай балалардың әдебиетіне қарай әңгіменің ауанын бұрайық. Жалпы кішкентай балаларға арналған сіздерде қандай кітаптар бар? Кішкентай балаларға арналған «Экософия» деген отбасы хрестоматиясының керемет кітабы бар. Негізі оны балалар да оқиды және үлкендерде бірге отбасымен бірге оқитын жақсы кітаптар. Санжар Керімбай мырзаның «Отбасы хрестоматиясы» деген Инстаграм желісінде бар. Өте сондай бір қызықты кітап. Ал жалпы кітаптың бағасына келетін болсақ, ең азы, ең көбі қаншадан басталады негізі кітаптың бағасы? Енді көлеміне қарай, мысалы «Экософия» кітабы қазір 3500-3600 көлемінде. Ал одан кішігірім кітапшалар бағасына қарай.
мысалы Алидің бастан кешкендері деген жаңа айтып кеттім басында кітапша, ол 2000 теңге. Ең төмен басталатыны 1000 теңген, 1000 теңгеден басталады. Жалпы, қол жетімді екен, мен білуімше. Ой, кітап қалаңдап кеттім ғой. Жалпы, енді қазір кезде айтып жатырмыз ғой енді. Блогерлер, осы бір халыққа танымал адамдар әрқайсысы бір кітап шығарып жатыр деп. Осыған қатысты сіздің жеке пікіріңіз қандай? Жеке пікірім енді қазір әркімнің ол жағы енді күрделі сұрақта болып тұр мен үшін. Олар үшін енді айта алмаймын. Кітап шығарған жақсы ғой негізі. Егер тіл байлығым мол болса, кітап шығаратындай деңгейге жетіп тұрсан, әрине кітап шығарған жақсы ғой. Бірақ соның сапасы өте, сол оқитын адам қызығып алатындай сапасы жоғары болса, әрине кітап шығарған жақсы деп ойлаймын. Енді осы бір дүкенді ашқан кезіңізге, сол бір уақыттарға көз жүгіртейікші. Алғашқы сіз кітап сатып жүрген уақытта тиражда қанша кітап болып еді? Санаулы болды, өте аз болды. Өте аз болды. Одан қазір енді өзіңіздің жеке дүкеніңіз бар, иә? Қазір сіздерде кітап қоры қанша сатылатын? Енді нақты айта алмаймын, себебі әр күн әрқалай өтеді. Оқырмандардың сұранысына байланысты. Мысалы, қазір мен бір кітаптың тиражын толтырып әкеп қойсам, ол өтпей қалуы мүмкін. Менде в основном статусқа және Инстаграмға саламын. Содан кейін сұранысына қарай алдыртам. Мысалы, 10 адам сұраса, артығымен 20 штук алдырды, 20 данасын алдырды оған. Солай-солай. Алдын ала сұрап алам дейсіз. Алдын ала сұраныстарға байланысты ғой. Енді қазіргі кезде өзіңізде айтып жатырсыз ғой, психологиялық жанрдағы кітаптар жақсы сұранысқа ие деп. Жалпы бізде әдеби жанрдағы кітаптарға сұранысты арттыру үшін не істеу керек, және сол кітаптарға қалай қызықтыруға болады? Өзіңіз әдебиет жанрындағы кітаптарды оқитын шығарсыз? Әдеби кітаптарды қазір шынды айтсам оқымай жүрмін. Жас кезде оқыдық, мектеп кезінде, бірақ қазір Абайдың кітабына оралып келе жатырмыз. Абай кітабы, Абай жолы кітабы өте тереңдетіліп жазылған мықты кітап. Содан кейін осы Дінмұхамед Қонаевтың кітабын қолға алып жатыр. Менде бір қызық сұрақ болып тұрды, қазір енді жеке дүкеніңіз бар. Кітап сатып жатырсыз. Кітаптың айналымы жақсы. Оған шүкір. Енді негізі бір азық-түлік дүкенін ашу, не болмаса киім сататын бутиктерді ашу. Неге осындай бір жолға жүгірмеңіз, керісінше кітап сатуға? Білмедім енді, Аллаһтың қалауы шығар. Мен ешқашан ойламаппын осылай, кітап сатумен айналсам деп. Ондай болған емес. Алланың қалауы солай болған шығар. Өзіңіз енді кітап кемірігіштердің қатарына жатасыз ба? Иә. Дұрыс, енді кітапты көп оқитындар негізі кітапты сатумен айналысады. Назерке, мына бағдарламаның басында менде айтқан жоқпын, бірақ кітаптардан коллекция жинап жатырмын деп. Ертең болашақта менде кітап сатып қалуым мүмкін. Мүмкін. Иә, әрине. Негізі қазір жастардың да қатары кітап оқуға қызығушылығы артып келе жатыр деп тұр ғой. Сол себепті де кітапты қазір енді трендте болғаннан кейін бұл да бір қолайлы, ыңғайлы бір бизнестің түрі десек те болады. Дұрыс айтасың. Осы бір кітаптардың барлығы енді біздің сөздік қорымызды таныту мақсатында бізге үлкен рөл ойнайды. Енді бағдарламамызға келіп берген сұхбатыңызға, осыны бір өзіңіздің бірең-саран кітаптарыңызды бағдарламамызға алып келгеніңізге үлкен рахметімізді айтамыз. Тек алып келу мүмкіндік болмады енді. Иә, кәсібіңіз дөңгелей берсін. Енді бізге берілген